Ассалаумағалейкум, Әмин Кизет YouTube арнасының көрермендері, бүгінгі сіздерге ұсынар жаңалығымыз жақында ғана Атырау облысының имамдары Қазақстан мұсылмандар діни басқармасына барып іс тәжірибеден өтіп келген болатын. Онда өңірдің бас имамы Алтынбек Ұтысханұлы, бас мүфти Наурызбай Қажы Тағанұлына өңірдегі діни ахуал туралы баяндап 2022 жылға арналған жоспарларымен бөліскен болатын. Ендеше толығырақ Иманғали орталық мешітінің баспасөз қызметі хабарлайды. Сапар аясында Атырау облысынан арнайы барған делегация мүфтият құрамында жұмыс жасап жатқан діни оңалту бөлімі, діни білім және кадр даярлау бөлімі, уағыз насихат бөлімі, баспасөз бөлімі, ақпарат және қоғаммен байланыс бөлімі сынды бірнеше бөлімдердің жұмысымен танысып, өзара тәжірибе алмасты. Атыраулық делегацияны қабылдаған бас мүфти бүгінгі таңда Атырау облысында діни ахуалдың күрделі екендігін және батыс қақпасының маңызды рөл атқарып отырғандығын атап өтті. Сонымен бірге Атырау облысында атқарылып жатқан жұмыстарға оң бағасын берді. Жалпы іс басқарушы міндеті, жалпы мешітке келуші жамағатқа дәретхана мәселесін, жылы су мәселесін, басқа да сол сияқты көңілге қонымды жағдайларды ұйымдастырып үйлестіру іс басқарушы міндеті болып табылады. Ал енді қазіргі уақытта Аллаға шүкір Атырау өңірінде осы соңғы жылдарда ауылдардағы мешіттер болсын, қаладағы мешіттер болсын, соның жанынан кереметтей дәретхана салынып жатыр. Заманауи талғамға сай керемет дәретхана салынуда. Және де Атырау өңірінде Құдайға шүкір біздің естуімізше мына ақпараттардан кереметтей қайырымдылықтар жасалуда, кереметтей қайырымдылық жасалып, жағдайы төмен отбасыларға үйлер берілуде. Бұның барлығы Аллаға шүкір міне еліміздің өркендеуінің арқасында және имамдарымыздың ауызбіршілікпен, ынтымақпенен, халықпен тығыз байланыс жасауының арқасында, кәсіпкерлермен тығыз байланыс жасауының арқасында міне сондай бір жоғары деңгейлерде қызмет көрсетіп, қайырымдылықтар жасап жатыр. Алла тағала осындай елге қызмет етіп жүрген дін азаматтарына, отбасыларына аманшылық, ауызбірлік, ынтымақ, ұжымдарына береке бірлікті берсін деп Алладан сұраймыз. Сапар аясында Қазақстан мұсылмандар діни басқармасы шариғат және пәтуа бөлімінің меңгерушісі Сатсызбай Құрбанұлы, діни білім және кадр даярлау бөлімінің меңгерушісі Смайыл Сейітбеков, уағыз насихат бөлімінің меңгерушісі Батыржан Бергенұлы Мансұров Амин Кизет сайтына арнайы сұхбат берді. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Алхамдулиллахи раббил аламин. Вассалату вассаламу аля сайидина Мухаммад Мустафа саллаллаху алейхи вассалам. Сумма амма бад. Ассаламу алейкум, құрметті қадірлі атыраулық ағайындар, жамағат бауырларым. 1990 жылдары білесіздер, діни басқарма Алматыда еді. Ол кезде бір ағаш мешіттен кішкентай мешіт болатын. Ол жерде жаңағы мүфти және де оның жаңағы референт отыратын. Әзір міне Құдайға шүкір 30 жыл болды. Міне үлкен 4 этажды бұл жаңағы ғимара, бұл Орта Азияда бұндай ғимара жоқ. Міне бүгін атыраулық жамағатпен бас имамымыз Алтынбек бауырымыз бүкіл Атыраудың сол жердегі діни қызметкерлермен келіп міне танысты. Аллаху субхану ва тағала бәрімізге күш қуат берсін, елімізді еңсесін, мына ислам дінімен көтерсін. Аллах тағала бәрімізге ауызбіршілікпенен ынтымақ берсін. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи баракату. Қазақстан мұсылмандар діни басқармасы еліміздегі республикалық ислами діни бірлестік болып табылады. Сол бөлімдердің бірі діни білім және кадр дайындау бөлімі еліміздегі барлық мешіттердің жанындағы сауат ашу курстарының жұмыс жасауын қадағалайтын. Сонымен қатар Қазақстан мұсылмандар діни басқармасына қарасты 9 медресе бар, арнаулы діни білім беретін, мемлекеттік үлгіде диплом беретін 9 медресе бар, және де жоғары діни білім беретін Нұр Мубарак Египет Ислам мәдениеті университеті бар. Міне осылардың барлығына бағдарламасы және де олардың жұмысының барысы, бақылауы діни білім және кадр дайындау бөлімінің жұмысына кіреді. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Аса рахымды, ерекше мейірімді Алланың атымен бастаймын. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракату. Құрметті жамағат, қадірлі атыраулықтар. Әуелі баршаңызға Алладан амандық тіледім. Міне бүгін Қазақстан мұсылмандар діни басқармасына қасиетті киелі Атырау өңірінен біршама имамдар келіп, біздің осы діни басқарма ұжымы қандай жұмыстар атқарады, қандай бағытта жұмыс жасайды, қандай бөлімдер бар, осы жайында біршама толыққанды ақпарат алды. Діни басқарманың ғимаратымен кереметтей танысып шықты деп ойлаймын. Әрине қазір жұмыс жасап жатқан Алтынбек Ұтысханұлы бас имам өте сауатты, білімді, білікті
тәжірибелі имам. Алла ол кісіге абырой берсін, қызметіне сәттілік берсін. Ел үшін, халық үшін, жамағат үшін дұғада болайық. Баршаңызға тек қана Алладан есендік сұраймын. Ва ахиру дағуана анилхамдулиллахи раббил аламин. Асыл дініміздің, діліміздің, халқымыздың арасында кеңінен тарауына айрықша үлес қосып отырған Қара шаңырақ Қазақстан мұсылмандар діни басқармасына арнайы сапар атыраулық делегацияның дін жолында атқарып жатқан қызметіне ерекше серпін берді. Еліміздің, дініміздің өркендеуі жолында еңбек етіп жатқан мүфтият руханият бесігі болып қала береді. Асхат Тантаев, Баян Жанзақова, арнайы Амин KZ үшін.